Әлемде 193 мемлекет бар. 3500-дей ұлт пен ұлыс бір планетаны мекен етеді. Қазіргі үйреншікті болған өмір бір сәтте бола қалған жоқ. Адамзаттың дамуына әр халық өзінше үлес қосты. Әркімнің туған жері алтын бесік. Олар мәңгілік ескерткіш ретінде өз қолтаңбаларын туған жердің топырағына жазып қалдырды. Майя, ацтек, инктер қалдырған бағасыз байлықтар. Ежелгі өркениет туындылары. Біздің саяхатшылар өз сапарын жер шарының өкпесі саналатын, әлемдегі ең ұзын тау сілемдері, Анд шыңдары орналасқан континент Латын Америкасында жалғастырады. Сапар Ысқақұлы, Халықаралық туризм академиясының академигі, оңтүстік және солтүстік полюсте көк туымызды тұңғыш желбіреткен, 70 жасында әскери ұшақпен стратосфераны бағындырған, әлемнің 125 мемлекетінде болған саяхатшы, Қазақстанның құрметті құрылысшысы әрі өнер жанашыры. Экспо 2017 көрмесін 45 елде насихаттап, ел абыройының асқақ болуы жолында зор үлес қосып жүрген азамат. Данияр Орал, әлеуметтік ғылымдар магистрі, жаһанның жүздеген қалалары мен елдерін аралаған. Көркіне көз тоймас таңғажайыптарын көрді. Саяхатшы, көптеген тележобалар авторы, журналист. Сапар Ысқақұлы мен Данияр Оралдың Латын Америкасына саяхаты Бразилиядан басталып, Мехико елімен аяқталады. Бірақ Орталық Америкаға жеткенше, жиһанкездеріміз 10 мемлекет аралайды. Соңынан 3-5 мұра қалдырған майялардың сырлы қалаларының бірі Чичен Ица. Өйткені ежелгі мәдениет ошағындағы кейбір жұмбақ жайттардың шешуі әлі күнге беймәлім. Саяхатшыларымыздың бүгінгі сапары сан құпияны құшағына сыйдырып, үнсіз мүлгіген майялар қаласы Чичен Ицадан басталып, өткен заманның әйгілі мекені Тулум қаласында аяқталады. Кукулькан пирамидасының қандай құпиялары бар? Екіншіден қорқынышты. Кейбір адамдар мысалы өздерін ұстай алмай құлауы да мүмкін. Майялардың доп ойнауы және оның мән маңызы. Енді өздеріңіз байқаңыздар, мысалы жамбас пен каучуковый 4 килограммдық допты қағып анаған түсіру деген. Құпия құдықтардың қыры мен сыры. Майялардың портты қаласы Тулумның таңғажайып жұмбақтары. Испандар оны білмеген. Олар риттен өтеміз деп 4-5 кемесінен айлық бат қирады. Чичен Ица пирамидалары Юкатан түбегінде әйгілі Канкун демалыс орнынан 205 шақырым және Меридадан 120 шақырым қашықтықта орналасқан. Аумағы шамамен 6 шаршы шақырымды құрайды. Саяхатшы Сапар Ысқақұлы мен Данияр Орал майя мәдениетінің өркендеп өскен заманынан қалған көне қала Чичен Ицаға келді. Чичен Ица ежелгі майялардың ең маңызды қалаларының бірі. Чичен Ица Ица руының құдығының аузы деген мағынаны береді. 6-шы ғасырдың батысында Чичен Ица қаласы өркендеп өсіп, дамудың шарықтау шегіне жеткен. 10-шы ғасырдың соңына қарай белгісіз себептермен қаланың тіршілігі тоқтаған. Яғни халық қаланы мәңгіге тастап кеткен. Деректерге сүйенсек, босап қалған қаланы Толтек руы пайдаланған.
Бірақ 14-ші ғасырдың соңында олар да қаланы белгісіз себептермен иен қалдырған. Сол тұрған халықтар испандықтардың келер алдында 300, 400, 500 жыл бұрын осы қалаларды тастап кеткен. Әлгінгі шейін әлі ешқандай ғалымдардың беріп атқан версиялар біреуді дәлелденбей отыр. Өйткені келмейді олардың дәлелдері. Біреу келсе, екінші келмейді, екінші келсе, үшінші келмейді. Сондықтан бұл әлі зерттелетін ғалымдардың алдында тұрған мақсат деп есептеуге болады. Чичен Ица туралы орталық кезеңнің құжаттарында аталған, онда аумақ картасы мен көне қала құрылыстары сипатталған. Оны зерттеуші және саяхатшы Джон Ллойд Стефенс және Фредерик Катервуд 1842 жылы осы өңірдегі екі апталық сапарында жазып қалдырған. Одан кейін өңірде француз саяхатшысы және фотографы Дезри Чарней болған. 1875-1873 жылдарда француз азаматы Огюст де Плонжеон қалада алғашқы археологиялық қазба жұмыстарын бастады. Ол осындағы құдай мүсініне Чак Мол атын берді. Алдарыңыздағы тұрған храмның ең жоғары жағында скульптура тұр. Ол майя халқының ең дәрежелі құдайы Чакмол. Отыр алдында табақ сияқты тас құдайға, Чакмолға. Дәстүрлері бойынша құрбандыққа шалған уақытында адамдарды шалады, адамдардың жүрегін, кеудесін, өкпесін әкеп жаңаға неге мынау алдында тұрған табақтың үстіне салады. Құдай адамдарға көңілі бұрылсын, жауын берсін, егін берсін, молшылық берсін деп. 1880 және 1890 жылдарда фотограф Теоберт Малер мен Альфред Моцлей өз алдарына дербес зерттеу жасады. Қос зерттеушінің арқасында Чичен Ицаның әлемдік деңгейде зерттелуі мен танылуына жол ашылды. Ежелгі қала Чичен Ицаны сәулет өнерінің озық үлгісі ретінде қарастырған Аделла Бреттон мен Уильям Холмс. Аделла Бреттон 1900 және 1907 жылдар аралығында қаланы зерттеуге өз зейін қуатын жұмсаса, ал Уильям Холмс 1895 жылы барған. Қаланы үлкен жақтан зерттеу жұмыстары 1923 жылдан басталады. Ол Карнеги институтының ұйымдастыруы мен Силванус Морли мен Альфред Киддердің жетекшілігіндегі археологиялық ғылыми зерттеу жұмыстары 20-шы ғасырдың 70-ші жылдарында қалпына келтіру жұмыстары жүргізілді. Чичен Ицадағы ең көрнекті ғимараттардың бірі Кукулькан пирамидасы. Ол 30 метрлік биіктіктегі 9 қабатты ғибадатхана, ал кардинал ұзындығы 55.5 метр. Ғалымдар Кукульканды жай ғана пирамида ретінде қарастырмайды. Керісінше, оның күнтізбелік мән маңызын ерекше орынға қояды. Мысалы, 4 қабырғасындағы әрбір баспалдақтың саны 91. 4-ке 91-ді көбейтсеңіз, 365 күнді көрсетеді. 365 күн бір жылда айғақтайды. Біз қазір тұрған жеріміз Чичен Ица деген үлкен комплекс майя халқының. Оның ішінде ең белгілі храм Кукулькан атындағы храм. Кукулькан қанаты бар жылан, әйтпесе айдаһар деп айтуға болады. Бұны салған уақытында құрылысшылар әртүрлі акустикалық әдістерді қолданған. Мынаға келіп біз егер бұлай алақанымызбен ұратын болсақ, сонда акустика жағында бір дыбыс береді. Құстың
шаңқылдаған дауысы. Кукулькан пирамидасы сан түрлі ғажаптардың қортындысы. Сондықтан да әлемнің жаңа жеті кереметінің бірі саналады. Қол шапалақтағанда өзіңізге қайтадан естілетін жаңғырықтың шыңқылдаған құстың дауысын беруінің өзі таңғаларлық. Бір құстың көрдіңіз бе? Құс шаңқылдап атқан сияқты. Бүгінгі таңда талай ғасырдың куәсі ерекше қорғалады. 1988 жылдан бастап ЮНЕСКО-ның мұралар тізіміне енді. Сапар Ысқақұлының айтуынша, бұрынғы уақыттарда пирамиданың төбесіне шығуға рұқсат етілген көрінеді. Ал қазіргі кезде төбесіндегі ғибадатханаға көтерілуге тыйым салынған. Себебі саяхатшылардың көптігіне байланысты ғимарат баспалдақтарының тозып кетпеуінің алдын алу. Екіншіден қорқынышты. Кейбір адамдар мысалы өздерін-өздері ұстай алмай құлауы мүмкін. Сондықтан қазір бұған рұқсат бермейді екен. Ескі уақытта жрецтер көтеріліп, храмға барып, құдайға жалынады. Жауының құдайы Чак мол. Соған құлшылық еткен, жалынған. Әр жылдың 21-ші наурызы мен 21-ші қыркүйегінде бұл арада ерекше мейрам болады. Ол пирамиданың басынан төмен қарай түсіп келе жатқан айдаһарды қарсы алу мерекесі. Әлемнің түпкір-түпкірінен сан мыңдаған саяхатшылар осы бір ерекше сәтті өз көзімен көру үшін жиналады. Күннің көзі мынау қабырғаға бұрышына түсіп, екінші анау қабырғаға көріп тұрған, соған мынандай көлін көрсетеді. Күн сәулесі ол бірте-бірте жойыла бастайды. Олар көлеңкенің астына қала береді, тек қана басы ғана қалады. Бұндай эффекті айтады айдаһардың төмен түскені. Бұл майялықтардың діни наным сенімдерімен қатар ғылыми күнтізбелік мәнге ие. Күн мен түннің теңелуін дәл біліп отыру үшін майялықтар осы пирамиданы салған. Соның барлығын сол уақытында есептеп салған. Енді оның барлығы да істелген нәрсе жаңағыдай көп қарапайым елге жаңағыдай не беру керек қой, көріністермен құдайға сыйынсын деген жағдайда істелуге тиісті. Әрине, майя халқы діни рәсімдерді ерекше адалдықпен, шынайы сеніммен орындаған. Бірақ қалай десек те, бұл пирамида сол заманның күнтізбесі секілді. Былай айтқанда, майялардың астрономия мен геометрия туралы ғылыми кітабы, өйткені оның өн бойында сан түрлі құпиялары бар. Кейбірі әлі күнге беймәлім күйінде қалып жатса, енді біреулерін зерттеушілер танып білуде. Осы мынау жаңа көрген сіздердің әсерлеріңізді тексеру үшін ғалымдар мына пирамиданы көріп тұрған компьютерде 20 метр былай қарай жылжытып, мынаны қайтадан есептеген уақытында мынандай жағдай эффект алынмаған. Ол не деген сөз? Мынау пирамида әуелде салынғанда есеппен салынған. Бұл алаң майялардың доп ойнайтын алаңы. Біз мұндай ойын алаңдарын Копан, Тикаль сияқты ежелгі ацтек, инктер мекен еткен өңірлерінде байқығанбыз. Солардың ішіндегі ең үлкен спорт алаңдарының бірі осы. Ауданы 168 метр, жалпы ені 70, қабырғаның биіктігі 8 метрден жоғары. Ал негізгі ойын алаңының өлшемі 30-83 метрді құрайды. Ал допты мына шеңбер тастан өткізу керек. Бұл 7 метр биіктікте тұр. Енді өздеріңіз байқаңыздар, мысалы жамбас пен каучуковый 4 килограммдық допты қағып анаған түсіру деген, оған қаншама өнер керек, қаншама шеберлік керек. Бұлардың да ойын шарты өзге өңірлердегі ацтек, инк тайпалары секілді жарыста жеңген команданың капитаны құрбандыққа шалынады. Бірақ бір ерекшелігі, олардың басын ғана шауып қоймай, ең әуелі оның кеудесін жарып, жүрегін алатын болған. Оны Чак Мол құдайдың табағына салады. Жарыста ерекше ойын көрсеткен ойыншының жүрегі Чак Мол құдайды
риза етеді деп есептеген. Құрбандыққа шалынған ойыншы да жеңіске жетсем жұмаққа кірем деп жан салып ойнайтын болған. Мынау жарда жеті ойыншының суреті салынған, жетінші ойыншының басы кесіліп, бір адам ұстап тұр. Ұтқан команданың капитаны болуға тиісті, ғалымдардың болжамы. Бұл ойын алаңның өзге үндіс тайпаларының доп алаңдарына қарағанда өзіндік ерекшелігі көп. Бірінші, бұл алаң өте үлкен. Екінші, майялар оның акустикалық ерекшелігін көрнектендірген. Мынау стадионда жаңа қол шапалақтан уақытында жеті рет еха қайталанады екен. Мен қазір соны көрсетейін сіздерге. Бұл Эль Кастилло пирамидасы, оның төбесінде қызыл ягуар немесе чакмолдың мүсіні орналасқан. Оның негізгі мүсіні 4 бұрышты болып, ені мен ұзындығы 40 метр. Оның алдында толтек жауынгерлерде баталатын бағаналар бар. Әр бағананың биіктігі 3 метр. Бағаналардың жартысы доғал пішінді, ал келесі жартысы квадрат формалы. Оңтүстікке қарай созылып жатқан бағаналар шоғырының ені 11, ұзындығы 125 метрді құрайды. Ал келесі жарты бөлігінде жалпы 156 бағана тұр. Мына жағына қарасаңыздар, қаншама колонналар тұр. Әрбір колоннада иероглифтер бар. Ол иероглифтердің әр қайсы майя халқының тарихын дәлелдейтін, тарихын жазған кітап деп айтуға да болады. Чечениц аумағында табиғи жаратылыстан пайда болған құдықтар, көлшіктер бар. Бұл құдықтарды майя тайпалары діни наным-сенімге пайдаланған. Олардың түсінігінше, құдықтың түбінде жаңбыр құдайы бар деп сенген. Сондықтан құрғақшылық жылдары жаңбыр құдайы бізге ренжулі деп, оған арнап жас жігіттер мен сұлу қыздарды құрбандыққа шалған. Бұл құдықтың тереңдігі 11 метр. Сосын сол қызды әкеліп осында мынау ағаштың басына байлап салады. Бір рет салады, екі рет салады, үш рет салады. Егер қыз тірі қала беретін болса, салған сайын, значит, ол құдай оны қабылдамай отыр. Егер екінші, үшінші, бесінші салған уақытында, мысалы, ол қыз о дүниеге болып кететін болса, значит, онда олар есептейді, құдай оны қабылдады деп. Содан кейін барып, олар күтеді жауынды қай уақытта болатын. Құдықты алғаш зерттеуші Дезире Чарней 1882 жылы оның түбінен көптеген зергерлік бұйымдарын тапқан. Кейін 20-шы ғасыр басында Америка ғалымдары құдықты жүйелі түрде зерттеп, су түбінен 38 адамның басын көптеген әшекей бұйымдарды сүзіп алған. Қазір алдарыңыздағы тұрған бұл майя халқының өте қастерлейтін қасиетті құдығы. Бұл табиғаттың өзінің жаратысынан жасалған құдық. Бұлар да бұрын жай жер болған көлдер. Аққан уақытында бірте-бірте отырып жер түсіп кеткен ортасы. Содан барып мынадай құдық пайда болған. Кәдімгі табиғаттың өзі құдығы. Иккил табиғи көлшігі Чечениця ежелгі қаласынан 3 шақырым қашық маңда орналасқан. Жер бетінен 25 метр төменде жатыр. Көлдің тереңдігі шамамен 61, диаметрі 42 метр. Судың орташа температурасы әр уақытта 23-25 градус нөлден жоғары. Қырғызстанға барғанда осындай бір көлдерді көрдім де. Оларда енді су қасиеті, көл қасиеті деп көп үлкен кісілер сол суға түсіп атады.
ауруымыздан тазаламыз, сондай бір жеңілдік аламыз деп. Мен сондай көздердің біреуі. Бұны енді мен де ойлаймын, сол қасиеті болуға тиіс. Өйткені жайдай-жай халық оны қасиетті көл деп атамайды ғой, қасиетті құдық деп. Бұл мына мысалы мынау құдықтарымыз, мен айтайын сізге, 65 миллион жылдан бері қарай келе жатқан құдықтар. 65 миллион жыл бұрын осындай құдық пайда болған. Енді ол қасиетті болмай қалай? Бұл Юкатан түбегіндегі 6000-ға жуық табиғи көлдердің ең ірісі саналады. Майя тайпалары мұндай құдықтарды қасиетті деп құлшылық орнына айналдырған. Бірақ қазіргі Мексика үкіметі оларды туризмді дамытудың бір жолы ретінде кәдеге жаратып отыр. Ол Тулум қаласы, ол майялардың ежелгі қалаларының бірі. Ол Мексиканың Куинтана Роо штатында орналасқан, Юкатан түбегінің теңізбен түйіскен шығыс жағалауында жатыр. Тулум юкатек тілінде қоршау қабырға деген мағына береді. Яғни ол өз заманында майя елінің бекініс қаласы қызметін атқарған. Сонымен бірге өзге елдермен теңіз арқылы сауда-саттық жасау орталығы болған. Оның бір дәлелі ретінде осы алаңды айтуға болады. Бұл өз уақытында халықтың сауда жасау алаңы болған деседі. Тіпті сол заманда азық-түлік немесе өзге де заттарды сақтайтын қоймаларда болған көрінеді. Менің артымда мемнарда фундаменті ғана қалған, бұл кәдімгі скат деп айтуға болады. Зерттеген уақытында көп құмыралар тарып топты, құмыралардың ішінде дұз болған, басқа да асыл тастар болған. Енді соған қарап мынау алаң кәдімгі адамдардың сауда-саттық жасайтын алаңы. Өйткені барлық басқа жақтағы ғимараттардың бәрі де адамдардың не тұратын жері, не болмаса храмдар. Қалаға алғаш аяқ басқан конкистадор Хуан Диас, ол 1518 жылы қалаға келіп, ерекше әсер алады. Кейін 1843 жылы американдық Джон Ллойд Стивенс пен ағылшын саяхатшысы Фредерик Кеттервуд жариялаған Юкатанның саяхат орайы атты кітапқа екшей-тегжелі жазылады. 1913 жылы Силванус Морли мен Джордж Хуве зерттеу алып барған. Кейін 1916-1924 жылдары Карнеги институты үлкен көлемде зерттеу жұмыстарын жүргізген. Олардың болжамынша қала 1200 жыл бұрын пайда болған. 16-шы ғасырда қала тұрғындары бұл қаланы тастап, өзге өңірге қоныс аударған. Міне осыдан 400 жыл бұрын бұлардың адамдары кетіп қалды. Қазір осының енді иесі кесепке бап қалды. Қаланы зерттеу барысында табылған артефактілер Тулумның өз кезінде сауда порт болғанын айғақтайды. Қала тұрғындары сол кезде Орталық Америка және Латын Америкасы елдерімен тығыз сауда қарым-қатынас орнатқан дейді ғалымдар. Мыс, алтын, керамика сияқты заттарды өңдеп, өзге өңірлерге экспорттап отырған көрінеді. Теңіздің ар жағында мен сіздерге айтайын, Гватемала деген ел бар, Гондурас деген ел бар, Белиз деген ел бар. Оның барлығында майя халықтары тұрған. Ал қазіргі біздің тұрған жеріміз Мексика, Мексиканың Юкатан деген полуострова. Мұнда майялардың ең көп тұрған жері. Сондықтан 4-5 ел бірімен бірі күшті сауда жасаған. Кейін осы қалаға испандықтар теңіз арқылы кемемен келген, бірақ құрлыққа жақындай бере кемелері суға батып кете берген. Олар оның мәнісін кейін білген. Анау теңіз жағынан келе жатқан кемелер рифтің ортасында бір 100 метр ғана жерден өте алады екен. Ал одан не солға, не оңға кетіп қалатын болсаңыздар, рифке барып тірелесіз де кемеңіз қирайды. Сол үшін дұрыс деген, олар мынау храмға қарайды, храммен қарап тұрса, бір тесік мұнарада, екінші тесік екінші жақта. Егер бұлай не оңға, не солға кетіп қалатын болсаңыздар,
ана тесік жабылып қалады. Сондықтан олар тура ортасынан жүріп отқан екі тесік көрініп тұру керек ылғи. Осыдан ақ майя халқының қандай өркениетті ел болғанын бағамдай беруге болады. Бүгінгі саяхатымыз осымен аяқталды. Жиһангездеріміз келесі сапарын Мексиканың астанасы Мехико қаласында жалғастырады.